лездік қуат лездік кернеу мен лездік тоқ күшінің көбейтіндісіне тең айнымалы тоқтың қуаты нөл және тоқ күшінің амплитудасы кернеу амплитудасының көбейтіндісіне тең максимум шаманың арасында ауытқиды тұрақты тоқтың жасаған жұмысын есептеу үшін біз тек оның қуатын уақытқа көбейтер едік алайда айнымалы тоқтың жасаған жұмысын есептеу әлдеқайда қиынырақ болып келеді бұл жағдайда біз қуат пен уақыт графигінің астындағы фигураның ауданын табуымыз керек мұны графиктің астындағы аудан функцияның синусоидалы екенін ескере отырып есептеуге болады сондықтан p p0 бөлінген екі тең айнымалы тоқ жағдайында яғни қуат уақыт графигінің астындағы аудан қуат амплитудасы мен уақыттың көбейтіндісінің жартысына тең